Биыл Ресей мен Қазақстан шегірткеге қарсы күресті бірлесе жүргізбек. Қостанайда қос мемлекеттің агроөнеркәсіп кешеніндегі мемлекеттік инспекция мамандарының халықаралық кеңесі өтті. Тараптар егістіктердің зақымдануына жол бермеу тәсілдерін талқылады. Көршілес мемлекеттердің шекаралас аумағына зиянкестердің тарауының алдын алу үшін бірлескен жұмыс тобы құрылмақ. Өткен жылы шегірткенің үйірлі түріне қарсы химиялық өңдеу жұмыстарына республикалық бюджеттен 1,5 миллиард теңге бөлінді. Биылда егін жайларға зиянкестерден қауіп төнуі мүмкін. Сол себепті 2 миллион гектардай жер алқабы өңделеді. Қажетті препараттарды сатып алуға 2,5 миллиард теңге қаралған. В последнее время, учитывая расположение очагов саранчевых, зиянкестермен күресті химиялық жолмен емес, биологиялық тың әдіспен жүргіземіз. Бұл тәсілдің тиімділігі қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Қазір біз мониторинг жасап жатырмыз. Препараттардың барлығы жеткілікті көлемде алынған.